Елімізде 25 адам өзге азаматтың атынан магистратура емтиханын тапсырмақшы болған. Заңсыздық анықталып, әлгі тұлғалар тестілеуге кіргізілген жоқ. Атап өтейік, магистратураға түсу үшін тамыздың 10 мен 15 аралығында ел бойынша 27 бөлімшеде емтихандар өткізілді. Талапкерлерден жиын саны 30 мың өтініш түскен. 28 мыңдай азамат тест тапсырды. Сынақ кезінде тыйым салынған заттарды пайдаланған 1 мыңнан астам тұлға аудиториядан шығарылған. Девушка прошла контроль только с 4-го раза. Емтихан кезінде бір бой жеткен қызметкерлерді алдамақ болып, тексеруден 4 рет өткен. Ағыры ол шпаргалка пайдаланған үшін аудиториядан шығарылды. Жалпы бұйыл 12853 үміткер мемлекеттік білім беру грантына қатысуға мүмкіндік алды.